MC Salabek coming in a bit, but the time on the set. Yo. Эхей, қалайсыңдар достар, сендерге мен Ази, және де мен MTA DayZ ойын ойнауға жалғастырамын. Бүгін таңда мен жалғызбын, өйткені көп достарым сетте жоқ, және де сендерге қызық болу үшін мен жалғыз ойнаймын. Я, мен инвентарымда көрсеңіздер, снайперка, винтовка, ДМР, және де АК 74 кобра бар. Бүгін таңда сонымен мен қаланы аралап адамдарды іздеуге тырысамын, сендерге қызық болу үшін. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар достар. Белсенділік көрсетіңіздер. Сонымен айтайын деген барлық мағлұматтар IP туралы және сілтемелер бәрі видеоның описаниясында бар. Кімге керек болса, мен осы серверде ойнаймын. Біраз ойнап тұрамыз кейде. Мен никім Мистер Азиз 343 деп қойдым, сендерге белгілі болу үшін. Сонымен болды. Ойнаймыз. Қарап шығайық. GPS бар екен. MP5 керек жоқ. MP5 дегенде. Пицца. Пицца керек жоқ. Қазір бір оружейный бір дүкенге барып келейік. Сол жерде адамдар болса, солай пытырлатып, осын зона жаққа жүгіруге ұмтыламын. Ешкім жоқ. 25 адам. Кеш болайын деп қалды. Кешіңіздер. Барлық көше ешкім жоқ. Таза. Окей, ағуақтар де қойса. Сендерге бәрілерің білетін болсаңдар, бұл серверді дюпт етуге болады. Мен бұл дюпті қолданбаймын, өйткені менде оқтарым бәрі жеткілікті өзіме. Сіздер білмесеңіздер, менде орыс тілінде видео бар, бейнебаян бар. Көрсеңіздер, түсінсеңіздер, көріңіздер. Немесе түсінбесеңіздер, мен видеомда бар. Басқа летсплейлардың бөлімдерінде. Мен қалай дюпт ететінімді көргенімді. Оп-оңай. Жақсы дүние. Бірақ оқ магазин тауып, көп оқ жасап алу деген күшті емес пе? Шынымен де. Сонымен біз жүгіріп келе жатырмыз. Азақ қалды. Адамдар жоқ. Жазыңыздар, 3-ші бөлімде пытыр болып еді ғой, есіңіздегі кім қарап жүр бұл летсплейді. Осы арада пытыр болған. Ар жақта. Мына жақта. Китайский қалай? Қытайлықтарға. Осы жерде машина бар, машиналардың қастарында адамдар жүруі мүмкін. АК кобра алып алайын қолыма. Ал біреу шықса. Ешкім жоқ, қаншақта ешкім жоқ. Ешкім жоқ, я. Түсінікті. Маған машина керек жоқ. Өткен менде бар, бірақ қайда екенсіздер айтпаймын, бірақ маған керек жоқ. Бұл бөлімде мен сіздермен пешком жүрмін. 25 адам. Өңгей кландар. Онша қатты магазирлар жоқ, көрініп тұрғандай. Доминик қана. Ето, онша көп емес, бесеу деген. Қатты авторитет ештеңе көрсетпейді. 5 адам өлтіргені. Любой момент мен шығып болды, өлтіріп тастауы мүмкін. Камуфляж, клоусинг. Жоқ, камуфляж керек жоқ маған. Өзімде камуфляж. Опа, анау. Чошт қандай адамда? Ажықта не бар екен? Винчестер Wirefence бұл маған керек жоқ. Түк керек жоқ. Зомби жүр. Кетсей, адам бар бана жақта.
Қазір алдымыздан адам шықса жақсы болар еді. Бір адамды пытырлап қайтсақ. Мынау маған керек сүт. Шөлегімге кетті ғой. Кеттік. Жақын арада адамдар қайда екен? Әшейінде түсірмегенде немесе әшейін күнде жүргенде олар деген көбейіп пытырлата бастайды. Машиналармен бірге пытырлатады ғой. Осындай табайын дегенде таба алмайсың. Осы жаман жер. Жоқ, көрінбейді. Осы арада болуы мүмкін. Өйткені ананың үстіне шығып алуға болады. Ар жақтағы лестницалар арқылы. Полицейский участок. Ар жақта не жатыр? Отын және сүмке. Ол маған керек жоқ. Менде айтпақшы ең үлкен сүмке ол койот бутбак. Алып сорын сидырат өзіне. Ең жақсысы. Бірақ оны табу қиын. Кейде ғана нелерге қалаларда табуларыңыз мүмкін. Бірақ оны зона сияқты, авианосец сияқты жергілікті таппасаңыз былай болмайды. Немесе адамдарды өлтіріп. Біз сияқты. Ешкім көрінбейді, Осы жаман жер осы. Адамдардың жоқ, тыныш. Уақыт барында түсіргенім ғой. Лай кешке қарай 40 адамдай от кіреді. 40 адамдай. Сонда қызық болады. Мынау скайпта жазды, кешіңіздер. Осы розовый қызғылт түсті. Қызғылт түсті зданияны сол жерде адамдар болуы мүмкін, өйткені ол жерде военный лут. Жақсы заттар спайнсы деді. Жаққа жүріп қайтайық. Одан мен айтпақшы қармаппын ғой, мен 3000 аққаным қапты ғой. Арғы пытырдан. Бұл айтпақшы мен басқа аккаунтым, менде бірнеше аккаунт бар. Сонымен арғы тап-таза, ешкім жоқ. Ешкім жоқ, иә. Осы жақта болшы. Бірақ адам бол. Жоғышып кеткенсің ғой. Мына жерде не? АК-ға патрон сияқты. Иә? Лейнфилд. Жоқ, керек жоқ. Лейнфилд бізге керек жоқ. Снайперканы ала салайын. Қазір больницаны чек етегім. Больница жақты қарайым. О жақта адам болса, сол мезетте өлтіріп басын чытырлатып жегім. Крышасына шығайын ба? Кеттік. Шықсақ шығайық, бірақ өліп түспесем болды. Содан қорқам, қанымас. Аз болып тұрғанда тағы құласам болды, жаман болады. Ешкім жоқ, иә? Ол мына жерде екі тікұшақ түркен. Жоқ, бір тікұшақ емес, бір машина екен. Адамдар жоқ па ол жерде? Жинап жатқан жоқ па? Қайсы? Жинап жатқан жоқ сияқты. Ойбай, ё-майо, 2200 қаным қалды. Күшті, керемет. Любой зомби, 5-6 зомби, 3 зомби сегірсе маған, болды, өлтіреді. Өлтіреді, екі ақудармен. Ол болмас үшін мен медикитті алайын. Медикитті қолданып, өзіме қан құйып, және өзімен на всякий случай морфин, және пейнкиллер. Так, пейнкиллер, так, медикит тағы да үшеу жеткілікті. О, 12 000 бұл керемет. Әр пытырға жеткілікті қан мөлшері. Сонымен
Көшелерде ешкім жоқ. Ешкім жүгірмейді, ешкім өлгісі келмейді. Бұл уақытта мен уже 9-шы орынға кетіп қалыппын. Жаңа ғана қанша 13-ші ба сондай болған едім. 47 минут өмір сүрдім. Түсінікті. Түсінікті. Оқтай мынау. Жоқ, көрініп қалды. Показалось дегендей. Well. Çok ешкім жоқ, я? Бопты. Онда біз зона жаққа жүгейік, я? Қызық болу үшін. Қазір тағы да бір оружейный магазин тағы бірін көре салайық. О жақта да адамдар болуы мүмкін. Өйткені мен о жерде бірнеше рет досыммен бірге және жалғыз да өлтіріп мен о жерде. Сосын мен де бұл жақтан көре салайын. Адам болса. Таза, я? Ешкім жоқ. Жақташ. Дөңгелек жатыр. Дөңгелек бізге керек жоқ. Өйткені мен жалғызбын, және де бізде машина жоқ. Машина керек жоқ та. Анау кім маған көрініп қалды ба? Түсінбей қалдым. Ол текстура. Түсінікті. Кеттік. Келесі жаққа. Зона жаққа шығып, біраз зонаны қарайық. О жақта адам болмаса орында болды. Сендерін қоштасып, давай, до свидания кетіп қалайық. Келесі бөлімде қызықты іздеймін. Мөңке зомбилар. Ренч. Мынау не қақиып тұрып алған? Жынды құсып. Адам бар ба? Жоқ болып кетсе, Тезек жоқ болып кететіндер. Мен түсінбей тұрмын. Адам бар сияқты, өйткені зомбилар сразу жоқ болып кетуі керек. Зомби... болды, жоқ болып кетті, я? Жоқ па зомби? Жоқ, я? Болды, онда кеттік. Бірақ біліп жүріңдер, достар, сендерге айтатын немше, советімше, что зомби бар жерлерде ше, алыстан зомбилар көрсеңіз, ол жерде адам бар деген сөз ғой. Зомбилар сразу спавниться етеді. Адам болған жерде спавниться етеді. Мына жақта снайперлар отырмаса, біз деген осы позицияға тұрып ангарларды патырлатамыз, иә? Иә. Деп өз-өзімен сөйлесіп жыныңсын. Бірақ сендерге қызық болу үшін ғой, бәрі достар. Осы жаққа тұрып алайыншы, мә, адам жындандық бәрін. Вышкада ешкім жоқ, я? Ешкім жоқ. Ешкім қайда екен менің? Ешкі болса да. Бір жөн, мына жерде ешкім жоқ қой. Болыпты, онда кеттік заброшныйға. Тағы да соңғы кез қарай жіберейін. Опа, достар, көрдіңдер ба? Осы MC Сәлібек каменені бет, беді тамыны сет. Йоу. Сонымен, достар, сразу позицияны ауыстырамыз. Бұл жерден жөнелге көйткені бізді білген достары болу мүмкін. Достары бізді көріп, артымыздан қуалап, өлтіріп тастауы мүмкін. Сонымен менің бет-бейнем өзгерді. Көрдіңіздер, мен араб тілдес араб халқын адамына киім киіп алдым. Аллах акбар. Қазір граната алғанда бәрі қорқатындай. Сонымен достар, мына жаққа ашық жерде жүгіруді қорқам, өйткені мына жерде снайперлар болуы мүмкін. Ашыққа о жақтан қашып, артымды қарап жүрейін, өйткені о жақта да снайперлар болуы мүмкін. Жаңағы ангарда отырған бір неде бар? Снайперлар да бар. Қалай үстіне шығып алған? Түсінсем бермесін, бірақ о жаққа шығып апты.
Осы заброшенный авианосец. Авианосец емес, заброшенный этот, қалай? Заброшенный аэропорт. О, аэропорт. Сөздің қансың ғой. Таза, иә? Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Артыма ешкім жүріп келе жатқан бір жындылар жүргеді сондай. Жоқ, иә? Бопты. Онда менде тағы бір ой бар. Мынау жақтас көріп түсінер, соның үстіне шықсақ жақсы болар еді. Одан да зона 50 көрініп тұрады. Алақандағыдай. Бәрі аданы пытырлатсақ, сонымен бітіруге де болады. Е? Так. Мына жақта отыру мүмкін, біліңдер. Ангарларға енді қарап жүріңдер достар, өйткені ол жақта да адамдар болуы мүмкін. Бірақ мен оны біліп, ангарларда ешқашан отырмайтын боламын, е. Мен отыратын жерлерімді көрсетем, бірақ ауыстырып тұрамын. Мен ұстап алам деп ойламаңдар. Жақтасы адам жоқ па? Жоқ. Мен қазір әр адам көрсе, мен міскенімді бандит екенім көрсес, өлтіре жөнеледі. Яғни, сонымен мен осы жаққа шықсам, бір-екі адамдар пытырлатып, сосын кетуге болады. Қанша 24 адам болды. Нормально. Осы жақтан қара жерге. Аха. Ешкім жоқ, ешкімнің профилде көрінбейді. Сонымен мына жақтан көрейік. Оппа, тезірек, дәлдел, қаравал. Жоқ, я. Онда кеттік достар үстіге. Сізге осы жақта біраз отыратырайық өйткені. Осы жақта отырған бізге тиімді болады. Мына жерде ангар көрінеді өткен ойын, ескі ойын. Ол как-никак GTA San Andreas қой. Сендер білетіндей. Ой, ёп. Кешіңізді. Ондайларды бұл сөзсіз никак. Ешкім жоқ. Опа. Не жақта? Ол текстура екен. Астына жүрген ешкім жоқ па? Мен жақта жаман жерім көрініп тұрам. Мен көрініп тұрамын, иә. Алыстан қарағанда снайперлармен мен көрініп тұрамын. Яғни мен емес, менің сөмкем. Бірінші көрінеді, сосын менің денем екінші көрінеді. Ан жаққа біреу тағы да отырып алуы мүмкін, иә. Ана жақта көрейік, ешкім жоқ, иә. Жоқ, бұл жерде бізге отыру тиімді емес сияқты. Сонымен онда біраз қашып кетейін бұл жақтан. Тауықтың несіне. Ағы қалаға, мына жақта. Қала емес, бір ауыл бар, тауық клевать ететін жер. Сол жерге жүгірейік онда. Қазір артымен өлтіріп тастасаң оласы болды ғой, бұда. Шығып. Ешкім жоқ, я? Ешкім жоқ. Көрініп қалды. Тап-таза, тегістей. Тегістей, қазақ жегімай десең. Ешкім жоқ. Қазір бір жаққа көп машина көре салайық. Мен машинаны қарағым кеп тұр. Қызық жолым бар. Оппа. Мына жақта осы мостта да болуы мүмкін олар. Жоқ, бопты. Вертолет болғанда, мынау жақтасқа шыққанда жақсы болар еді. Бірақ оны келесі бөлімдердің бірінде түсіреміз. Айтпақшы достар, ұмытпаймыз, белсенділік көрсетеміз, комментарий жазамыз, лайк басамыз. Сендер қанша адамдар көріп жатқанда мен білу үшін. Жоқ, машина жоқ, я? Бопты онда. Оны достар, сендермен болған мен Азиз, бүгін жалғызбын, я. Және де ойын MTA DayZ. Барлық мағлұматтарды сіз сілтемелерді және серінің IP-ларын видеоның описаниясында қараласыңдар. Ол жақта бәрі жазылып тұр. Сонымен сендермен болған Азиз.
барлығыңа іске сәт.